Биыл Сыр диқандары 191 мың гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдарын екті. Соның ішінде 83 мың гектары күріш алқабы. Егін бітік шығу үшін шаруалар шілденің шіліңгір ыстығына қарамастан атыздың басында жүріп күрішті баптап өсіріп отыр. Жерден ырзық несібесін тапқан еңбек адамдарының жұмысын тілшіміз Әлбек Серікұлы көріп қайтты. Күн ұясынан көтерілгеннен егіс алқабында тірлік басталады. Қазір нағыз дақылдың бой көтеріп нәре алатын кезеңі. Бесарық ауылының тұрғыны Ғалымсыздық Байып 10 жылдан бері шаруашылықта сушы болып еңбек етіп келеді. Білікті маман бір өзі қаншама гектар күріштікті баладай баптап отыр. Биылғы таңға 38 гектар күрішім бар. 38 гектар күрішке қарап отырмын қазір. Енді қанша деген ойы болады, биігі болады. Бірінші ойын суарып аламыз. Ойын су деңгейіне келгеннен кейін шлөз нелерін қысып биігіне қаратамыз суын. Сол деңгейін ұстау басты мәселе. Жалпы күріш кеш пісетін дақыл. Сыр маржанын өсіру 110-120 күнге дейін созылады. Диқаншы қауым ала жаздай таңның атысы, күннің батысы бейнеттің бел ортасында жүреді. Соңғы жылдары аймақта су тапшылығы болып, егінге аяқ су жеткізу мәселеге айналды. Қазір шаруалар су үнемдеудің түрлі әдіс тәсілін пайдаланып, егінді бітік шығарудың қамын жасап жатыр. Егін қойды бұл бірде былай, бірде былай. Кім болса да жоғары өнім алғысы келеді, биіктен көрінгісі келеді. Неғұрлым суын сыртқа ағызбауға тырысамыз. Атыздың ішінде ұстауға, суды ысырап қылмауға тырысамыз ғой. Биыл Бесарық ауылының шаруашылығы Янтар лидер сорттарынан бөлек жаңа маршал тұқымын өсіруді қолға алды. Шығымы жаман емес. Аптап ыстықта атсыз жағалаған Ғалымсыздық Байып секілді еңбек адамдарының тілегі әр гектардан мол өнім алып, күзде қамбаны дәнге толтыру. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда облысынан.